Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бір жаңалықтар мен ануар кәрібозов таныстырамын Хабармызда әдеттегідей құнды қағаздар нарығынан бастаймыз касе индексі 02 бүтін жүзден пайызға төмендеп 2218,64 бүтін жүзден 64 пункт пунктке теңесті индекс мөлшері бір қарқынмен келеттеуге де болады дейді мамандар айта кетейік бүгінгі күннің басты жаңалығы бұл қазақ және эксим банкінің лицензияларынан айырылуы болды алайда нарық үшін бұл айтарлықтай жаңалық болмаған секілді Мысалы, халық банк акциялары 077 ға төмендесе центр кредит банкінің акциялары 0,16%-ға арзандады яғни банк секторына бұл айтарлықтай әсер етпеді қазминерал құнды қағаздары бір бүтін пайызға қымбаттап екі мың үш теңгеге тең болды бұған бірінші кезекте мыс бағасының қымбаттауы себеп қаржы нарығының қысқа мерзімді ставкалары артты бір күндік своп мөлшері 21 бір базистік пунктке дейін артып он бүтін пайызды құрады ал репо сегментінде көрсеткіш жиырма екі базистік пунктке ұлғайып тоғыз бүтін жүзден отыз пайызды көрсетті Ұлттық банктың биржадан тыс сапталық ноталары 66,9 миллиард теңгеге бағаланды. Олардың жылдық ставкасы 8,100-ден 10 пайызға тен. Валюта нарығына келер болсақ, доллар құрса 12 тейін ғартты. Қазіргі таңда Америка валютасының бірданасы 361 тенге 31 тейін тен. ғартты. Сауда өлшері кешегіге қарағанда 48 пайызға төмендеп, 65 бүтін жүзден миллион долларды құрады сыртқы факторлардың өзгеруіне қарамастан теңге әлсіреп барады мысалы бүгін мұнайдың бір баррелі 77 долларға тең болды ал ресей валютасы 0,2 бүтін оннан екі пайызға екен рубль бағамы 5 тенге 36 алты тен, сауда мөлшері 21 миллион рубль Еврамен сауда жүргізілген жоқ ал 350 жүз елу юань елу теңге төрт тиын бағамымен сатылымға шықты бүгінге айтарымыз осы жадағы саудаларыңыз сәтті жүрсін ағайын